Исәмес Астериканал эфирын одымнар дәвам итә. Студия Сәрия Хабибуллина. Ел тәмамланырга аз гына вакыт калды. Тормыш ашыгып, яңасына якынлаша. Ә ул бу атна тарихына нинди вакыйгалар белән керешәк? Бүгенге программада. Ноктасы, этере, ноктолы этере дә булачак бу елның. Яшен кая суккан бер кеше дә белмәй. Тормыш һәм заман яшеннәренә республика нинди үткәргеч әзерли? Авыллары белән юлда кырылалар. Куалар биталар. Ни өчен ашыгулар ялгышуга була? Лондонның Король музыка академиясында татар җырларын җырлаучы татар кызы. Бии белмәгән солдатның күн итеге кыса диючеләргә аның җавабы нинди? Кайчан татар телендә сөйләшәсең, не настроение сразу поднимается. Балыңа биткоин исеме куш та, курс үзгәргәнен көтеп утыр. Атна галәмәтләре кадакта. Татарстанның 2017 елдагы үсешенә тулы нәтиҗә. Проблемалар һәм уңышлар җиренә җиткерелгәне һәм барып чыкмаганы, хәзер планга кертелгәне һәм яңа елда эшләнәчәге. Узып баручы елга беренче нәтиҗәне бу атнада Рөстәм Миңнеханов ясады. Ул республика һәм федераль журналистлар белән матбугат очрашу уздырды. Бу очрашу иң тулысы булгандыр. Банк клиентларының төпсез упкында калуы, төзелешкә өлешле бакча кертеп алданучылар, ришвәтчелек белән көрәшнең нәтиҗәсезлеге, туган телне саклау өчен үзаңны үстерү кирәклеге. Һәммәсе буенча президент фикерен Ләйсән Сабирова ишетте. Журналистлар хөкүмәт йортына ел дәвамында рәсми киңәшмә һәм утырышларга килә. Ел ахырында президент белән иркенләп сөйләшү өчен бу формат өстәмә сораулар бирергә һәм елга нәтиҗәләрне беренчеләрдән булып ишетергә мөмкинлек бирә. Этот год был очень непростой. В целом позитивный. На Новый год все хорошо. Ел дәвамында төрле тармаклар тетрәнсә дә, республика 2017-не тулай алганда уңышлы тәмамлый. Төбәк продукты 3% тирәсендә булыр дип көтелә. Сәнәгать җитештерүе дә шул чама. Авыл хезмәтчәннәре 5%лык үсешне тәэмин иткән. Яшен кая суккан бер кеше дә белмәй. Если бы мы знали, где мы упадем, мы бы подушку подложили. Сложные моменты, но все это мы должны пережить. Никуда мы от этого не делимся. Но в целом республика имеет хороший потенциал для дальнейшего роста. Мы будем все программы, вот 38 программ на следующий год намечены. Эсэс калмаган мәсьәләләрнең берсе милли телләр укыту халык кәефенә дә тәсир итми калмады. Хәзер президент белдерүенчә куелган норматив кысаларында эшләргә кирәк. Время покажет, какое решение должно быть, но мы должны работать в рамках тех нормативных документов, которые на сегодняшний день существуют. Чара күрүнә һәр милләт үзеннән башларга тиеш. Татарларга милләтпәрвәрлек хисе җитми ди президент. Туган телне саклау һәр милләтнең бурычы. Ә менә дәүләт теле буларак кулланылышы закон нигезендә оештырылырга тиеш. Куллану даирәсен киңәйтү өчен укыту методикасын камилләштерергә, оешмаларда эшне тиешле дәрәҗәгә җиткерергә кирәк. Балалар каналы без әзерләргә куштык. Аны без әзерлибез. Ул бер шигә дә кирәк булмый. Әгәр дә ул йортта, әгәр дә ата-ана, аның әбисе, бабасы, аны шушы бала беләгенә түгел, үзара татарча сөйләшмәсәләр, Якын арада яңа тизлек белән төзелешкә эшләп акча кертеп алданучылар проблемасы хәл ителә башларга тиеш. Рөстәм Миңнеханов Владимир Путин белән очрашуда республика фонды ишу турында хәбәр иткән иде. У нас есть несколько таких привлекательных земельных участков, и мы будем использовать потенциал и городской, и республиканский. Будет сформирован, скорее всего, это январь-февраль, потому что есть регламент формирования фонда. Значит, кто там? Там городская власть будет, там исполнитель будет. Но курировать это будет Нигматуллин, первый заместитель премьер-министра. Күзуңында ике категория гражданнар. Берсе сынгы акчаларын кертеп торак алырга өмет иткәннәр, икенчеләре акча эшләү максатыннан төзелештә катнашучылар. Өстенлек беренчеләргә биреләчәк. Махсус фонд аша җирләр сатып, проблемалы банклар кертемчеләренең югалтуларын да өлешчә капларга исәпле республика хакимияте. Мы с этой темой не ушли. Значит, как? Потому что это наши татарстанцы, предприниматели, население, как бы кто бы ни говорил. Я думаю, что вот благодаря этому фонду мы минимизируем их потери. Муниципаль милек белән кырын эшләр башкарган һәркемнең бүреге янача коррупциягә каршы идарә тикшерүен дәвам итә. Быелгына да Татарстанда җинаять җаваплылыгына тартылган 66 очрак теркәлгән. Кайдыр күрә торып хаталанучылар да бар. Нам приходится приводить чувства тех людей, которые как бы не имеют другие позиции.
Значит, по степени их вины или уголовное дело, или, значит, сделка считается ничтожной, и все возвращается на в доход или на баланс муниципалитета. Поэтому нам придется еще немножко почистить, посмотреть. Район хакимиятләрен кеше һәм урта бизнес белән эшләргә дә өйрәтәсе бар әле. Эстәмә эш урыннарын булдыру, район икътисадын төрләндерү максатыннан оештырыла башлаган сәнәгать мәйданнарына резидентлар килми. Эти главы наши, они должны рыскать, искать своих вот предпринимателей надо воспитывать. Уговаривать, сказать, помогать, я тебе буду помогать, лишь бы ты здесь стал резидент. Казандағы спорт инфраструктурасы келесі ел футбол чемпионарын қабыл етуге әзір. Рубин ішінде 2018-нің жеңілі болуына үміт ете жаңатарлар. Каждый тренер имеет, должен иметь время для того, чтобы сформировать свою программу, свою команду. Очень жаль, что мы много находимся в поиске. Болельщик ждет, я тоже болельщик, позитивных результатов. Но чемпионат мира, я вам обещаю, будет достойный. Қазан кунакларына башқаланың тезіклендірілген парк һәм скверларда хуш келе. Келесі елда Қобан көлі бойы да яңа тесмер алашақ. Біздің бұл елда парктарына һәм скверларына тезіклендіру үшлері, су бойларында ялы торынлары бұлдыру программасы дәвам етті. Сіз тулайым әлігі үшлеріні неше керек бәйелейсіз? Бұл үшіне келешекте де барабыз. Ана халық яқшы қабыл етті. Но орынларда бізге, мәне, біз мониторинг жасаймыз. Объектларын шегетіп қолданыла, жауаплы кішілер бар ма, жоқ ма, мына ол мәселелеріне нығырап көзетуге керек. Якын күндерде Шырық көлде каток ашылашақ. Сіз өзіңізде темір аяққа басып, андағы біздің сынап қарауға ойламайсыз ма? Бәлке ойлағыңыз білен баруға есептейсіздер. Сіз коньки киесіз мысың? Өзіме коньки алып, ниһайәт бізге бастым. Міне біргеліп жетекрашып еріміз енді бізді. Ел ақыры ол ұлысы кішісіне қорамастан яңа ел бейрамы яқынлашуын күтуде. Мандарин ашығаш, менде де бейрам түгісі ұянды дей президент. Әй яңа елні бейрам рухында қоршыларлық, тытырқлылық бар республикада. Лесан Забирова, Андерсен Дәлсов, Яңа ғасыр каналы. Ел еңбекшілерін бұл атнада Рустам Миннеханов Владимир Путинға да жеткірді. Ол қойған борышларына республика неше көте. Әйдегіз оны да таңлайық, башқаларының да шатнасын күзден кешерек. МММ плюс. Рустам Миннеханов Россия президенті Владимир Путинға Татарстанның 2017 жылдағы өсіші турында сөйледі. Үшрашу Мәскеу Кремлінде өтті. Мұнан тыш үлішлі фатир алғанда алданушылар проблемалы банкларға ақша салушылар мәселелерін хәл ету турында хабар етті. Мәскеудегі әңгіме уақытында түбекнің иқтисади тұрышы білен де таныштырды. Бұл іште махсус программалар болуша. У нас 37 программ. В следующем году будет 38. Здесь у нас инвестиции всего 44, а за счет бюджетных средств где-то 25 миллиардов. Минтимир Шаймиев Ботнада біздің камералар объективына әлекмеді. Фарид Мухаммед Шемескауде Дәулет Думысының закон шығарушылар советы отырышында қотнашты. Депутатлар бұл елі оңа форматта форумда көрішті. Татарстанның ғойленіқлығы үшін күрешті жербәсі турында сөйлештілер. Табылған форманы құплыйбыз. Ол совет законодателінің, законодатель советларының біргеліп сұршы инициативаларыны кірту. Оның бәсін, күшін арттыра, һәм оның Дәулет Думасынан өтуінің мүмкіндігін бірме-бір арттыра. Алексей Песошин Дәулет тіркеу кадастр һәм картография хезмәтенең Татарстан идарәсе утырышында катнашты. Быел күчемсез милек белән 600 мең килешү теркәлгән. Җиргә бәйле 6 меңнән артык закон бозуны чыктылар. Татарстан һәм Ульян өлкәсе арасында ак тапларга юлыкканнар. 3 ел буе файдаланылмаган 585 участок билгеләнә. Закон бозучы 200-дән артык зат җаваплылыкка тартылган. Следует продолжить работу по контролю за деятельностью арбитражных управляющих и взаимодействию с сообществом кадастровых инженеров. Илсур Метшин заречі болару зәген қорап қойтты. Бір ел электрик шыруші органдар оны елпқан еділер. Циклендіру үшін 81 миллион сум тұтылған, оңай шартлар бұлдыруға, өзек мәғариф ішшендеген алып бару үшін лицензияда олды. В любом случае будем строить. Вот сейчас ДК Урицкого, заканчиваем ремонт, вы его просто не узнаете.
Қолаңашқа тапшырылған яңа ертлар, түзіплендірілген сырқауханелер, яңадан ашылған клуб хәм фельдшерлік пунктлары. Бұ атнада республика ел ақырына қадар планда тұрған объектларын сафқа кіртті. Бейрем алды бүлекләрі бұ. Бұл Татарстанда 37 программа шләді. Олар аша келген финанслар, шәхәр, район хәтті ауылларының юзін өзгерті. Олар қоралғанырақ, оңайлырақ бұла бара. Бүгін ауыл жерліклерінде халықның активлашуын, тұрған орын үшін жан атып еруін білгілей білгішілер. Бұ атнада Татарстанның муниципал бірәмліклер бірлігінде жетекшілік алышынды. Мен Сағир Шакиров кетті, Әғзам Ғұбайдулин келді. Біз есе яңа жетекші білен шырашып, оның жерлі өзідерелер өсешін неші көз аллауы тұрында сілештік. Әрзан Саныч, жеміз, біріншіден сізіні яңа вазифаға кірішуіңіз білен құтылайбыз. Рахмет. Сіз тұрмыш жолында карьер басқышыларының бүтін үшінде ұзған кіші. Ғады ешшіден башылап, район башылығы, министерлікті ашыладығы шылай бет, Дәулет Советі депутаты, Федерация Советі депутаты, әміне бұл яңа іштимағы вазифаға күші тәғдемін үшін қабыл еттігіз. Мен айтыр едім, бұл мен үшін таныш сфера, чүнкі мұнда енді біздің ауыл кішілерінің мінәфағаты, шәһәр кішілерінің мінәфағаты, мен айтыр едім, мен соңғы уақытта бұл сфераға бетінде жерлі визидара сферасына мәкекте бар берілі. Әйінде мұна біздің бұрыш, менің бұрышынды мұна шушы сфераға бұрышып, оларының болған проблемаларының хал етіп, әмшінің білән бір рәттен енді халықтың тұрмышын яқшату үшін ішілер башқару. Хәр яңа орынған келген кіші үшін 100 күн деген түшінше бар. Яқындағы үш айда ол нәрсешілерге планлаштыра. Міне сіздің планлар 100 күнге нендей қойылған? Президент ұл тұрында бәйіне-бәйіне әйтіп өтті. 37 программа бүгін Татарстан территориясында ішілі. Бұл программалар бітінісі де алар халықтың кең күрішін яқшыртуға. Шолай олардың тұрмыш дәрежесін көтеруге жөнелдірілген. Бір сөзсіз, ол міне біздің де бұрышында міне шу программаларына уақытында жеріне жеткізіп өтеруге керек болады. Шулай мына қазір бетінде мына тағын бір мекем бір біз бақиға алдында тұрабыз. Бұл енді 18 мартта 2018 жылда президент, Россия президенті сайлаулары бақиғасы тұра. Шуға көре бір сөзсіз біз енді біргелеп, мотор еттіріп, мына бұл сайлауларға әзірленіп, халыққа әйтіре керек информация беріп, бұл компанияны ешқан тісте өткеріп жібере керек бұла. Сіз әліген Татарстанда шылай үші программалар тұрында еттігі, шыларының уникалерінің бірсі өзара солым программысы. Владимир Путин өзінің Киров тәші осаған шығышында Татарстанның бұл тәжірбесін бошқа түбәклерге торату керекілігіне босым ясаған еді. Міне соңғы уақытта Дәулет Советінің шындай фикірлері оңғырай, бұл проектіні шәхәр яны бестелеріне де көшіру. Сіздің шәхси фикіріңіз нешік? Шәхәрге де мұндай программа керек ме? Бұл программа біздің республикада енді бірінші ішіліп келе. Мен айтыр едім, бұл программаның әхәмиеті бек зор. И шыннан да көпкіне міне райондарда, көпкіне ауылларда бұл программа бек әйбәт ішілі. Әлі көптен түгелгене Госдума тарапынан міне бұл законларға яңалық кіртілді. Қазір енді ілікті әкебек референдум өткермейше де ауылда міне жиылы жиып, айтыра керек кішілермен сөйлесіп, әгер де кішілер бұл мәселені құптылар екен, шушы қайтылған сөйлескен сөздер негізінде уже бұл программа тұрмышқа реализовать етіп болады. Шуға керек, меніңше бұл программаны бір сөзсіз давам етіре керек. Әмі де ләкен мұны, бұл программаны қайлеткенде бірінші ратта кішілер білен сөйлесіп, кеңесіп, аларының согласиясын алары керек. Бек зор рахмет сізге, біз сізге яңа орында оңышлар тілейміз. Елінің фажиғалі нәтижелері де бар. Соңғы елларда ел транспорт қалекатлері бойынша Татарстанда сонлар әлені ойаныш болмаса да, өлішілер соңа шул келеш қола. Өтіп барушы елда біз елда 393 күшіні еуалтқанбыз. Зор бір ауыл бұ. Көп шырақта бұ фажиғалеріне машина ертушілер оңлы тұрып, өзілері кетіріп шығара. Әйтік қоршы яқ баласыға кіру, есірік келеш рулі артына отыру, легал болмаған автобусларының рейсқа кетуі қорқыныш участоклар. Елда еру культурасы соңғы елларда артты. Мұны тонырға керек, әмі культурасы болмағаннар біріншілерін қорап етеді. Нияз Рахман репортажы. Башқаланың Панетки мединшесіндегі майдан енімне дейісті еллар дауамында легал болмаған пассажирларының отырту зонасы боларақ белгілі. Мұнда шоулы тілеші соба яқларына дайме рәуішті автобустар келіп тоқтай, ғам қалықтың отыртып алып кетті. Шонысын айтырға керек, мұнда бірінде құрқыншылық тәлептері де көз әтілмей. Шонысы хикмет, қолық әлігі түр транспортқа отыра, ғам қозғала, ғымдан бірінде құрқу хистері де тоймелер көресі. Легал болмаған автобустар заказ бойынша кіші ерті ел дауамында 1 миллиард теорым сумақша бизнес өкелдер әксесіне кіре.
Халыкка исе барыбыр иң мөһиме тиз һәм үчсез булсын. 10 ел буе ишаллага йөрим, шулай бер кайчанда автовокзалдан киткәнем юк. Миңа бик тә удобно. Тынышлы торырга, шуңа күрә. Нишә куркыныч газельләргә утырырга? Куалар биталар. Чабалар дип турмыйлар тиешле күзәтү узмаган, тахометрлары булмаган килеш халык йөртәләр. Мужлыц нельзят. Ага. То есть, ну, какой-то обязательный? Конечно, у нас по тур. Все. По всей России работает. Бу автобуслар Тимирюл вокзал йонынан үзәктән Совет майданы һәм башка майданнардан кузгала. Әлеге автобуслар йылына 6 миллион пассажир йөртә икән. Компрессорлар заводы яшәсендәге майдан шулай ук инде пассажирларның күптән яраткан урынына үрелде. Моннан халык Балтач, Орша, Әтнә якларына кузгала. Күргәнегезчә хәзерге вакытта менә мондалар басып торалар. Монда шулай ук шәхси таксилар дагы туктый. Моннан тыш менә шундый автобуслар да бар. Бер сүздән әйткәндә, монда җомга һәм шимбә көннәрендә Сабантуй хәтле халык шактый күп җыела. Мұнда Эльфат Хасанов пассажир жиәтіне Қозан орасында 3 жыл юрей. Барсы да закон негізінде дей автобус құжасы. Бүтін пассажирларының страховкасы да бүтін әйбірді бар. Мұнда да қолық тілі бұтыра. Автобус сирей мұнда бір 5 тапқыр баралар бұғайалар. Мені сағат үштегісіне келдік біз. Автобусларға отыру құрқытмай месін бары бір? Йоқ, әнді автобусға құрқытмай. Солай дайме рауышта солай юрейсіз ме? Е, автобус білән. Автобус білән? Е. Йолларда бір түрлі қылдар болған мүмкін? Шана бұдың көп, түрсі. Шаны утрасыз инде. Халык шулай ишаны әмнә президент ышанмаска чакыра, чөнки лицензиясез. Килеш юлга чыгар алдыннан күзәтү үтмәгән кие пассажир йөртүчеләр арткан. Мы знаем все эти площадки, никаких действий нет. И город должен смотреть, и администрации Казани, администрации Челнов. Понятно, у предпринимателей, у них цель одна, заработать больше денег. Тик бу автобусларны тыя алмыйлар, закон юк, хәтта юк иде хезмәткәрләренең дә куллары бәйләнгән. Күбі шырақталар іске, көбі шырақталарын бір нешікті ғланас системысына тіркелмеген. Шуңа көре бұл рейсларыны бұлдырмас үшін Йол Харакаты Еменлігі Дәулет Инспекциясы, әлбәттенде ішкі үшілер министрлығы үшіне олып бара. Мұнысы бір бәлі болса, екіншісі мәктеп автобуслары білен келіп туған хал. Бұнда қатта рөл артына спиртлы шемлеклер қолланған келіш рейс қашығушылар бар. Бәхетке бұл шырақлар фажиға білен тамамланмай. Выявлен ряд вопиющих случаев от управления. Шундай мисаллар бер ничә. Мисал өчен Аксубай районында мәктәп автобусы йөртүчесе исерек килеш руль артына утыра, салонда 20 бала була. Хәтта монда булган олылар да аны туктатмый. Шунысы кызык, әлеге автобус шоферлары исә ис белән түгел, әнәкъ менә исерек килешләге. Алар әлбәттә рейска чыкканда алар исерек булмаган. Алар инде рейста булганда бер очракта инде кеше теш ашын ашаганда капкан инде икенче менә шул шундый ук рәвештә юл транспорт хәлакәтләрендә 393 кеше халак була. Иң аянычлы фаҗига Зәй районында. Сонарга күз салсаң 126 кеше каршы як юлда үлә. Бу аварияларның 85% нәкъ менә кешеләр белә торып кагыйда бозу аркасында килеп чыга икән. Спиртлы эчемлекләр кулланып рульгә утыручылар 96 үлем очрагы китереп чыгара. Соңгылар белән Татарстанда көрәшне арттырырга уйлыйлар Ичке эшләр министрлыгы. Коллегиясендә президент кемнең кем булуына карап тормагыз диде. Он если в нетрезвом состоянии сел за руль, там, тем более если автобус, не говоря, какой бы транспортный вид не был, это же вообще надо жестко карать. Кто бы как бы ни оказался. Поймаете меня пьяным, лишаете меня там, делаете все, что угодно. На самом деле, по-другому нельзя. Тагын бер мөһим мәсьәлә юлдагы куркыныч участоклар Шаулы Казан арасы МСМ трассасы күпләрнең өнен алып тора. Бәхеткә соңгы елларда юл төзүчеләр анда зур эш башкара. Ике яклы дүрт полосалы чикләүләр һәм юл билгеләре булган трасса инде якын киләчәктә күңелсез статистика исемлегеннән чыгарга тиеш. 11 участокның 9-ы МЖД юлында иде, 2-се Казан-Яренбург. 11 ай эчендә, 11 айның нәтиҗәсе буенча 2017 елның шушы 11 участоктан бер участок кына бүгенгендә еш була торган юл хәлакәтләре еш була торган урын булып кала. Халык фронты вәкилләре дә бүген юл санитарлары, алар кайда начар юллар, шуларны исәптә тота. Хәтта махсус карталары бар. Казан буенча 254 мөрәҗәгать, кайда нинди билгеләр җитми, кайда светофорлар тиешле органнарга юллыйлар. Анализом аварийности на сегодняшний день. Кызганыч, бүген юл транспорт хәлакәтләре буенча Татарстанда анализ ясалмый, элек бу эште юкыди башкара иде. Хәзер ул муниципалитетларга йөкләнде, куркыныч юлларга анализ кирәк. Нәкъ менә кандай участокларны без ныклап өйрәнергә уйлыйбыз. Юлларга да тиешле билгеләр булмауга машина йөртүчеләргә, автобус йөртүчеләргә дә дәгъвалар шактый, хәтта салыш штрафлар да кайберәүләрне закон бозудан туктатмый, тизлек арттыру, каршы як полосага чыгуны камералар гына чикли алмый, штрафын түли дә кабаттан буза. Нияз Рахман, Марат Саидгараев, Ишат Мухаммедов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Сушинда сула булатырган тәжірибе не үшін халықның итлерін жерлеуіне кетерді. Хам боласына биткоин есімі қушқан ата-аналар биткоин курсына қорап нешек өкіне. Эфирда Қодақ, студияда Данил Сафаров. Исәнмесіз. Бұл атнаны вице-премьер Дмитрий Рогозин әдбатыра язды. Дұрысырағы лаборанты батырды, ауыл батмады. Шетелден келген қызметташлары алдында яңа технологиялы сыйықшаны шулай тәқдим еттілер. Сыйықша кислородқа бай, аның ішінде сулап бұлаймыш. Погружаем живую сеть экспериментальную в эту жидкость. Не ставим жидкость, и получается, что животное начинает держать жидкость. Тәжірибе үшін таксы тұқымлы этні сайлап алғандар. Аның ұзынша тәні тұрбаға кіртіп жіберуге ең оңайлысы деп табылған көресің. Таксы өзінің тәні шундай ұзын болғаны үшін бірінші тапқыр өкінгендір бишара. Тебер Горбатый! Жәлләдім майны. Рогозин қарамағындағы ракеталар барып түшкәнне сыйықша да бит бек үк кәмел болмасқа мүмкін еді. Әне үшін әлі стрессіні есепке алмайсыз. Үт бит сыйықшаның өзіншәлікле екенін білмей, ғадәти суға батыралар деп ойлай. Бррр. Ақыр шекте хайуанларына яқлау ұйышмалары Рогозин башыннан құқық сақлау органдарына шикаят язды, үт жәбірлеуді ғайыплеп. Тігілейді ярамайсыз ғабылайды, кіші пынимайыш су өлтірған су ойлап тапқан. Әсіз таксы, таксы. 2018 жылда Лондонда узасы шахмат бойынша дүния чемпионатының логотипін халыққа тәқдим еттілер. Аны Мәскәу дизайнерлары ішләген. Балаларғызны экраннар қаршыннан алып тұрғыз әлі. Міне ол логотип. Әлгі сурет чемпионатының рәсми сайтында да бар енді. Әлбәттә, ақылы өзі білән болған көп кінә кіші бұл логотипні нешік деп әйтем біраз ұятсызырақ деп тапты. Ә профессионалдар башқа әйбірге ықтибар еткен. Логотипта отырушы екі дос шахматны 6-ға 6 шахматлы тақтада ойнап отыра. Нинди хурлық. Ухи! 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 Әбім ішіндегі шүпрәсіман өсуші биткоин курсы күтмәгенде ішілді бұл атнаны. Биткоин шундай криптовалюта. Ол ақша нәрсә хисабына өскенін білмәсәгіз, бік біршылмағыз. Аны біреу дә білмей бұғай. Біреулер аны юғары технологияларға негізіленген яңа ақша деп ойлай, әйкіншілер финанс пирамидаға теңлей. Бұл атнаны Қырымда яшаушы бір ғайланың ұлары туған биткоин деп есім қошқанлар. Аның тез өсуін тілегенлер көресің. Әбірні шәкіннен биткоин түту жемірілді. Тегі баланың есімін доллар яки евро деп өзгертмәсәлер ярайынды қазір. Әқазанда 2017 елінің ең популяр есімнәрін барладылар. Лидерлар рәтінде Әмир, Тимур, Кәрим, Ясмина, София хәм Әмина. Біргінә биткоин да йоқ. Сау болғыз. Біздің программада бүгін өзіншәлікле қунақ бар. Мальвина Майсурадзе, Қозан қызы. Бабасы данлықлы татар күрәшшісі Фидаил Шакиров Балтач яқларынан, әнесі татар, әтесі грузин. Бүгін қыз Лондондағы Король музыка академиясында опера сәнғатын үйрене. Дүнияның ең ябық һәм абыройлы оқу йортларының бірсі ол. Татар тілін, мәдениетін, музыка культурасын яхшы білуі вуз ишекләрен аңа ашады. Ни үшін кімде Татарстанда яшәп тә, туған тілін керексізге шығарады? Мальвина шетелде яшәп тә, аны сақлай һәм өзінің үстінлігі деп қабыл итә. Көңілінің кеңлігі, тұрмышқа қарашының түрлілігі, Лондоннан қайтқан Майсурадзе білән Айгүл Бәдретдинова аралашты. Бұйық Британияның ғұрыр қаласы, Англияның ерегі Лондон шәхәрі. Береді орнашқан Король музыка академиясы дүнияда ең ябық һәм ең абыройлы оқу йортларының бірсі. Жер сәнғатын үйренуге береді бір орынға ел сайын 70-80 кіші дәғыла қала. Конкурс шуның қадар. Мұнда оқу бәхетіне Қазан қызы Мальвина да еріші. Мұнда менің музыкаль мектебі болған еді. Мальвина Майсурадзе бала шағын еске түсіре, бір-бір артлы екі татар гимназиясында музыка мектебінде білім ала ол. Жер конкурсларының бірсінде талантын көріп алған жюри ағзасы сеңа опера жырларға керек. Мақсатшан Мальвина дүнияның музыкалық қаласы Лондонға елтіта. Башта 4 ел Лондон университетінде, аннары 1 ел Кембриджта білім алырға туры келе. Академияға 2-ші ұмтылыштан соң ілігі. Хазір инглиз, рус, татар, грузин, итальян, немец тілін білген полиглот қыз Британия университетінің ғұрырлығы. Достарым сұрайлар, әйдай, нәрсәдір татар тілінде. Мен айтам, сіз бір нәрсәді білмейсіз енді татар тілінде. Нәрсәдір әйт, біз бік яратабыз татар тілін. Оннан да бігірек татар жырларын. Юллар, юллар, мені туған ертан, айырып ерақ.
Бүгін Қазанда қонақ болған япон достары да өзіткен татар музыкасын. Мені бұл Японияның нәрсәдір баранды. Мен айтам, бұл Япония түгіл, бұл татар музыкасы. Она такая, так красиво. Мен тоже үйренем, мен тоже үйренем. Бұл кішкене мелизмалар, олар бікті қолықны, татар кішілерді көрсетелі. Таныш болмаған мелизмаларны башқару жәліп етеді Король Академиясы ғалимдерін татар қызында. Қазір Мальвина опера сәнғатында бакалавр һәм магистр дәрәжәсенә ирешеп яңа фәнни проект қолынған. Грузин һәм татар композиторларының совет шырындағы күйләрен үйрәнеп, диплом шығышын әзерле. Әлеге сәнғат әсәрләренең дөньяға танылмауына борчыла. Салих Сайдашев, Музафаров, Жиганов. Мәскәүдә беркем дә белми. Татар музыкасы очень уникальны. Бір қаяда көрмәді мен шулар. Именно какой-то такая изюминка народа. А халықның изюминка сайыр. Татар музыкасында, фольклорда, біз пентатонику используем. Придает какое-то вот это ориентальное, что для них удивительно. Лондонда татар музыкасын популярлаштыруын яқыннары да яқлай. Тамарлары, ул тема яқындар деп ойлаймын мен аны. Ул тіге, может быть, туған яқыны соғына тұрғандыр деп ойлаймын. Иредесі болмады, ол өзі нешіктір бүтінісіне тұрып кете, хар бір тілге. Татар тілін енді ол мені Англияда оқыса да, ана мейманды шалтыратып, хар вақытын сұрай дәуәне, сен хәрің неше, ауыртмейсің ма дейді. Мен айтам, мені менің достым бар, ол Лондонда оқи, ол опера жүрші бола деп. Мальвина болмаса, кім татар тіліні Лондонға ап келер, кім? Әтейім грузин болса да татар тілін біле, ол бит Татарстанда еші, туған тіл язмышы қақында қайтқашқына ешіттім, бік біршылдым дей Мальвина. Мені бір кімді сарамады, керек ма керек ме ол? Бұл бізнің наследие, бір кімді болышмай аның білен, так что только татары могут помочь нам себе. Өрнәк итеп Бүйік Британияның күнекүн батышында орнашқан Уэльс илін китере. Англияда яшәсәләр дә үз валлий телләре бар аларның һәм алар бары тик шул телдә генә сөйләшә. Британия аларны бигрәк тә булыша, алар әйтәләр, әгәр сез инглизчә дә белмисез, только вот по-валлийски сөйләшәсез, это нормально. Безнең даже вот татарча күбрәк тә хәзер вот сөйләшмиләр. Или стесняются, до сих пор стесняются. В Советском Союзе было стеснялись, а хәзер-то что стесняться? Вот так вот, чтобы кафеларда отырырға татарша сөйләшергә бер кем дә сөйләшми. Гаиләдән башлана күрәсең милли тәрбиә. Бабасы данлыклы көрәшче дә булган Мальвинаның, аның хөрмәтенә Балтачта турнир уза. Үз гаиләсе туган иле татар теле белән горурлана кыз. Батырдан мәңгелек дип әйтмиләр юкка гына. Батыр бабам хөрмәтенә бәйгеләр уздырыла. Мин белмим, кайчан татар телендә сөйләшәсең. Настроение сразу поднимается, и кінші түрлі дүнияға қорайсың. Күшкі каникулдан соң Мальвина яңадан Лондонға қайтасақ, милли проектін тұрмашқа шырып, май айында дүнияның ең танылған музыка ғалимлер алдында имтихан тұтасы бараның. Айгүл Бәдірединов, Илшат Мұхаммәтов, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі шулар нәк бір апнадан біз сіздің білен қобат шырашып, ұзы барушы елінің ең мұхим уақиғаларын барыларбыз. Сүйініш, күйінішлер емуаған сөтәрбіз, яңасына фаразылар тыңларбыз. Қызық болашақ. Исен сау болығыз.